күйші композитор Дәулеткерей Шығайұлы, Әбілхайыр ханның шөбересі, әкесі Шығай 8 жыл Бөкей ордасында хандық құрған. Дәулеткерейді бала күнінен ел билеуге тәрбиелесе де, жас сұлтан биліктен өнерді биік қояды. Дәулеткерей бала кезінде молдадан оқып, мұсылманша хаттаныған. Жәңгір ордасындағы басқа балалар тәрізді орысша оқу жазуды да білген. Домбыраны күйші Мүсірәлі Бердіұлынан үйренген. Затаевичтің Бөкей ордасын Венаға теңеуі тегін емес. Дәулеткерей орыс және Еуропа музыкасымен жастайынан таныс болады. Вердидің, Штраустың шығармаларын тыңдап өскен ол, балалайка, гитара мен мандолина аспаптарының да құлағында ойнайды. Дәулеткерейдің алғашқы шығармалары Ақжелең, Қоңыр, Желдірме, Керілме, Ысқырма, Қосышек дейтін күйлері тұрмыстағы әр алуан көріністерді бейнелесе, Ақбала қыз, Көркем ханым, Қаражан ханым, Құдаша, Мұңды қыз, Жұмабике сияқты шығармалары қазақ әйелінің тұтас бір галереясы деуге болады. Өмірінің соңғы жылдарындағы шығармалары халық симфонизмінің тамаша үлгілері саналатын Демалыс, Төндірме, Керілме, Жігер сияқты күйлер. Академик Ахмет Жұбанов, Дәулеткерейдің туған жиені, Науша Бөкейхановтан күйшінің елу шақты күйін жазып алған.